Өрт сөндірушілер шағын футболдан турнирге қатысты жарыс отан қорғаушылар күні мен жеңіс мерекесіне арналды. Жүзге тарта әуесқой футболшыдан құралған барлығы 10 топ өнер көрсетті. Өрт сөндірушінің қызметі шапшаңдық пен ептілікті қажет етеді. Сондықтан спорттан сынға түсу олар үшін қиынға соқпағаны анық. Турнирге өңірдегі өрт сөндірушілер, жел құтқарушылар мен төтенше жағдай департаменті қызметкерлері сондай-ақ облыстық әкімдік пен мұнай компанияларының командалары қатысты. Жеңімпаз командаларға бағалы тұрмыстық бұйымдар сыйға берілді. Турнир барысында өрт сөндіру мекемесінде қызмет ететін ауған соғыс ардагерлеріне Талғат Бигелденов және Сағадат Нұрмағанбетов атындағы мерейтойлық төсбелгі табысталды. Біз Ақтөбе облысы төтенше департаментінің атынан осы жарысқа қатысып отырмыз. Осы жарысқа 8 команда қатысуда. Барлығы да осы командалар. Әріптестеріме сәттілік, өзімізге жеңіс тілеймін. Және де бүкіл Қазақстан азаматтарын отан қорғаушылар күнімен, ардагерлерімізді жеңіс күнімен барлықтарын құттықтаймыз. Барлық отбасымыз аман, деніміз сау.